Қымбат көрермен, таңғы студияның төрінде танымал пародист, талантты жан, Ресей мемлекетінде Қазақстан атын шығарып жатқан, Я почти знаменит жобасына қатысып жатқан біздің жерлесіміз Асқар Көмекбай. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қош келдің, Асқар. Сәлем. Жағасы ғой, Асқар. Қош көрдік. Мә, Асқар, қалай? Бар келдің Ресейге. Қалай бұнда жетістікке жеттің? Соны айтам, қайдан тауып жүрсің? Сені шақырды ма өздері? Өздері хабарласты, иә. Қайдан сені тауып атты? Қазір әлеуметтік желінің күштілігі, мықтылығына кәдімгідей көз жеткізіп жатырмыз ғой. Дайректен хабарласқан болатын Москваның «Минуты славы». Редакторы хабарласты ғой, жазды ғой. Редакторы. Не деп жазды? Орысша жазды ғой. Түсіндің байтеу. Здравствуйте, меня зовут Дарья. Могу вас пригласить деді. Набрать ваш номер деді ма, бірдеңе деді. Сразу номерім жазып жібердім. Ана бір қуандым, бірақ эмоциямызды біз қазақтар қатты көрсете алмаймыз ғой. Былай жүрек қуанып тұр енді. Тек айта алмайсың. Қашан звондайды екен деп күтіп отырмын бір кезде. Бір-екі сағат өткеннен кейін қол тиді ғой деймін. Звондады, здравствуйте, анау қалайсыз, жақсысыз ба? Мен осындай боламын, Россиядан хабарласып тұрмын. Сіздің өнеріңіз... Дұрыс-дұрыс дейсің ғой. Иә, жүрек деп қой. Сіздің өнеріңіз қатты ұнақ болды дейді. Сіздің анау салған пойыздың дауыстарын істегендеріңіз, анау екі вагонның арасынан есікті ашып өткендегі тамбурдың дауыстары күшті ғой анау дейді. Қалай саласыз, соны дейді. Неге біздің передачаға келіп өнеріңізді көрсетпейсіз дейді. Бас жүлдеге 3 миллион рубль қойылған дейді да. Бірақ басты жүлден алмасаңыз да, сіз бізге келіп қатысатын болсаңыз, кең аудитория сізді танитын болады. Бағыңызды сынаңыз дегеннен кейін, иә деп ұсынысын қабыл алып, бірақ деп ол жобаға қатысу үшін бірінші неден онлайн кастингті өту керек деп. Оның бәрі болды ма? Иә, Zoom арқылы онлайн кастинг болды, қатыстым. Сол кезде айтты, негізі көбіне хабарласамыз дейді ғой, ертесіне жауабын береді. Маған сол кезде айтты, егер сіз бізге келетін болсаңыз, қазір пандемия, карантин, границалар жабық, қалай қиналып қалмайсыз ба, келе аласыз ба дегеннен кейін, ниет болса барам ба дедім. Шақырту жіберсе өткізу керек болды. Негізі өткізбей деген, ол жерде границадан екі жағдай. Қалай өттің, соны айтшы маған. Негізі прямой рейстер, самолеттердің бағасы деген аспанға ұшып тұр. 500 мың теңге, 700 мың деген сияқты. Миллионға дейін барып тұр. Біз Ақтөбеден, Алматыдан Ақтөбеге ұштық. Ақтөбеден границаға дейін жеңіл машинамен бардық. Границадан анау адамдар болады өзін өткізетін. Газельге отырып, правамыз алып алдық та. Сұрайды ғой, цель визита қайда барасыздар дейді. Москваға дейміз. Не үшін десе, цель визита дейді. Сухофрукты әкелейін деп жатырмыз дейміз ғой, құлақтан жеп тұрмыз ғой. Айтады, Қазақстаннан алып келеді негізі 3 есе арзанға. Сендер Москвадан Қазақстанға келейін деп жатсыңдар ма дейді. Скажите правду дейді, қайға барасыңдар дейді. Сухофруктыға баратыр дей береміз ғой. Қайтадан тергеуші сияқты сұрай береді ғой, түрлері суық қой. Сонымен айтты, минуты салға съемкаға баратыр деді. Осылай шындарыңды айтпайсыңдар ма дейді. Қайға барасыңдар деп қайтадан сұрақ қойды, камераға сөйлеу керек қой. Москваға баратыр дейді, не бар дейді да, сухофрукты алып қайтамыз дей береміз ғой. Сонымен ана жерде бәрі дұрыс, ең басты документ. Көлікпен 1 километр жүресің границадан өтіп, ары қарай таксиге мінесің 200 километр, одан 2000 километр тағы ары қарай самолетпен. Жол оңай болмапты. Жоқ, бірақ қызық болды. Сонысымен дальнобойщик болып өтіп кеттік қой. Енді осындай ұзақ жолды өткеннен кейін сахнаға шыққанда енді қобалжу болды ма? Қобалжу деген енді ресейдің сахнасы қалай екен? Ресейдің сахнасы жақсы. Бір қатты қобалжығаным, мен қазақша өзімнің ана тілімде болатын болса, маған қиындық тудырмайтын еді. Орысша сөйлеп көрмеген ғой мен. Мен орысша сөйлей аламын магазинге барған кезде. Сосын ана ауладағы апамен сөйлесіп, орысша үйреніп жүреді ғой. Кішкене сол кісімен сөйлесіп, бір Татьяна Федоровна дейтін апайымыз бар, көрші. Сол кісімен жайлап келемін да, телефон қосып аламын білдірмей. Сөйлесіп тұрамын, как поживаете деп, өзім сөйлеп жаңағыдай, орысшамды сөйлеп дамытып жүрмін ғой, практиковать етіп. Сонымен әңгімеден әңгіме, сөйтіп жүріп Москваға кеттім ғой, қатысып. Сөйтсем коммент жазып жатыр, Татьяна апайыңмен бекер сөйлеспей жүр екенсің ғой. Соны айтамын да. Оның ар жағында бір мақсатың болған екен ғой деген сияқты. Енді ана сахнаның алдына шығар кездегі қобалжу, сахнаның алдында екі күн қалған кезде съемкаға ұйықтай алмадым ғой. Ұйқы келмейді түнімен. Ал сахнаның алдына шығатын кезде мынандай жағдай болды. Сіз төртінші болып шығасыз деп, бірінші адам шықты, өтпей қалды. Әділ қазылардың отырған кезде олардың талабы 3 жұлдызды
басса өтесің, екеуі басы біреу баспай қалса өтпейсің. Өтпейсің. Бұрын екеуі басы біреу баспай қалса да өтпейсің. Иә, біреу басын болып тұрса өте береді. Үшеуі бірдей басу керек па? Үшеуі өзінің мінезін айтып, үшеуіне де ұнау керексің. Маған ұнады деп қоя салмайды, талқылайды. Бір 10-15 минутқа дейін талқылап барып, содан кейін өзінің ойын айтады. Сонда ана жерде үшеуі де иә деу керек қой, соның барынша солардың көңілінен шығу үшін енді дайындалып жатырмын ғой, сөзімді қайталап, ұмытып қалмайын деп. Соны орысша текст жазып алдым ғой енді, как я приехал в Москву дегенді жаздыртып. Визитка. Иә. Сонымен сахнаға. Жаңа репертуармен бардың ғой. Енді ол жерде менің тіпті мені танытқан, мысалға пойыздың даусымен біраз таниды ғой, пойыздың даусын салатын жігітсің ғой деп. Ол жақта бұл бір жаңалық болды да, ол жақта жоқ екен пародия салатын. Сосын сахнаның артында қатты қобалжып тұрмын, бірінші адам шықты өтпей қалды, екінші адам шықты өтпей қалды. Менің көңіл күйіме әсер етіп жатыр анау. Мен қаншама келген дайындығым бар, оны жыртылып инстаграмға салып Москваға кетіп бара жатырмын дедім. Қаншама адамның тілегі бар, өтпей қайтып келсең жаман болып қаласың ғой, анадан өту керек. Үшінші адам шығатын болып тұрды да, үшінші адам бір себептермен бірдеңесі қосылмай дайын болмай шықпай қалды. Мен ана жақта уайымдап отырмын, сөзімді қайталап, жаңағы аталар болады ғой, жаңағы бата білмейтін жаттап отырмын, дастарқан басында не айтамын. Сөйтсе отырмын, бір кезде рация шулап кетті ғой. Көмек па, әпкеде көмек па, жау кіріп кетті, жау кіріп кетті дейді ғой, сол сияқты рация шулап жатыр. Сосын я здесь деп, вы на сцену дейді, ей мен төртіншімін ғой десем, ол үшінші адам шықпайды, сен шығасың дейді. Мә, жүрегіме соққан кезде былай сезіліп жатыр ғой, бірімен андай масканың киносындағыдай бүйтіп жатыр ғой. Жүрегім деген тарсылдап жатыр, сосын қолын жайдым да, аллахым өзім бір шаруала көр, аллахым ұмытпай сөздерімді шатаспай абыроймен шығайыншы дедім да, әумин деп тұрдым. Бір кезде все, музыка готов, камера готов, актер готов, микрофон дали дали, все, Асқар на сцену деді. Мә, шығып кеттім ана жерге. Қарасаң ана жерде түрлері суық адамдар отыр ғой, үшеуі таңғалдыру қиын. Олар мына жерде жүрейдің жанында нелер отыр, көрермендер, олар күліп жатыр. Ана үшеуі күлмейді. Үшеуі бүйтіп отыр. Енді олар көпті көрген. Қызық оларды. Енді қызығын қарасаңшы, мен таңғалдыра алмадым деп ойладым да. Содан аяқтадым, спасибо за внимание деп поклон жасап едім. Жүргізуші ортаға шықты да, сосын бүйтіп қасыма келді. Ана жүре бір бірімен сөйлесіп жатыр, бірдеңені айтып, бірдеңе деп жатыр. Әлі баға берген жоқ. Баға берген жоқ, жүрек тарсылдап тұр, не болады, не болады. Сосын маған айтады жүргізуші, Асқар тыйық тұрғын ол дейді да, уайымдап тұрмын. Иә деп түсінбедім, не айтқан да білмедім, уайымдап тұрмын ғой. Микрофонды алды да ортадағы қыз. У меня вопрос, это он делает или это фонограмма включена деген кезде, уф дедім ғой. Саған сөйтіп айтты ма? Тура сөйтіп айтты. Мен сол кезде жүрегім қуанды, өзімді еркін ұстадым. Жылап жіберген шығарсың. Өйткені жүрегім жылады ғой. Өйткені ана жерде бір Россияға қазақтың намысы мен намысы бар арам. Қазақтың туын желбіреттім келіп тұр. Қазақтар осындай талантты екен ғой деп. Қазақтан мықтылар шығып жатыр ғой, Димаш бар, Головкин бар, жалпы көп қой, спорт жағынан, өнер жағынан, Ержан, Максим ініміз бар, бәрі керемет. Енді пародия жанрынан біз таңғалдыру керекпіз ғой. Менің таңғалдырайыншы, мен келіп тұрмын осы жерде, қаншама жүкті арқалап деп тұрдым. Вы когда вот это делаете, как вы делаете, повторите мне деп, жаңағы пойыздың екі арасынан өтетін жері бар ғой, соны салып беремін. Там просто такое ощущение, там несколько звук выходит, это просто потрясающе деп таңғалды. Екінші сайты, мне нравится, как вы делаете звук диспетчера как на вокзале. Үшіншісі, мне нравится человек чувство юмором, сіздің мына целый жасалған номеріңіз, сіздің жасаған дүниеңіз маған ұнады деді. Үшеуі дүң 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 деді. Мәссаған, сол дүң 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 болған пародияңызды бізге дәл қазір бір қандай қандай не болды, өнеріңізді көрсетіңізші. Сол жерде бір ғана диспетчерді сол айтқан диспетчер ма? Мен диспетчерде ол жерде ана аппараттың көмегімен эхо деген бар ғой, соны салдым да, сол кезде жаңғырып шыққан болады. Енді осы жерде эхосыз салып бере берейін. Құрметті жолаушылар, Алматы Москва пойызы бірінші жолдан жүргелдір, сақ болыңыздар. Уважаемые пассажиры, пойыз Алматы Москва отправляйте, будьте осторожны. Оны микрофонмен салған кезде жаңғырғанда кәдімгі шынымен вокзалдағыдай дауыс шығады. Тамаша. Менің салатын дауыстарым көбі. Микрофонсыз ақ әдемі шығып тұр. Асқар, біз сенімен қазір бір қызықты ойын ойнаймыз, бірақ дәл қазір біздің арнамызда жарнама, одан кейін ойынды ойнайтын боламыз. Қымбатты көрермен, мінекей жарнамадан кейін қайтадан оралдық біздің студиямызда.
Асқар Көмекбай, пародист, Ресейді бағындырып келген біздің атақты пародистіміз. Мінеке, тәуекел екеуіне мен қазір ойын ойнатайын деп тұрмын. Қандай ойын? Кеше мен анармен қинағансын, енді мен бүгін сені қинаймын. Кезек бүгін. Енді ойының шартымнандай, мен қазір әңгіме оқимын. Сол әңгімені тәуекел қимылмен сипаттайды, көрсетеді. Өмірдегі жағдайлар дейсің. Иә, ал Асқар сол әңгімені дыбыспен жеткізеді. Мен дыбыспен тұру керек. Иә. Өзі міндетін істейді, сен актерсің, сен пародистсің. Менің міндетім оқу, кеттік ал. Бастайық. Тәуекел ұйқысынан оянды. Бүгін ол Астанаға жол жүруі тиіс. Ұялы телефонын алып, рейстің уақытын қарай бастады. Уақыт аз екен. Тез телефонын қойды да, жуынатын бөлмеге кеп бет қолын жуды. Тісін тазалады. Ас үйге кірсе, шай қайнап тұр екен. Асығып шайын ішті де телефонынан такси шақырды. Алло? Я, аэропортқа бір адам. Кейініп, сыртқа шықты да, көлікке отырды. Асыққан соң көлік қатты жүрді. Арттарынан полиция көлігі қуды. Оған жеткіз бері. Право премия срочи маршрутом. Вертолет пен қуды. Оған да жеткізбей вокзалға бірақ келді. Құрметті жолаушылар, Алматы Астана пойызы бірінші жолдан жүргелдір, сақ болыңыздар. Қараса пойыз будок беріп, жүрейін деп жатыр екен. Пойыз жүрейін деп жатыр екен. Жүгіріп келіп пойызға мінді. Мініп атыр. Қараса басқа вагонға өтіп кетіпті. Тамбурға шығып келесі вагонға өтті. Орын тауып жайғасты. Астанаға жетті. Құрметті жолаушылар, Алматы Астана пойызы бірінші жолға келіп тоқтады. Пойыздан түссе ауа райы керемет. Құстар сайрап жатыр екен. Тамаша. Бәрекелді. Осымен біздің әңгімеміз. Мінеке. Енді мен сұрамайсыздар ма, кім ұтты деп? Білгілерің кемей ма? Қонақ ұтты. Әрине, енді қонақ болғандықтан Асқардың дауысынан кәдімгідей бір тәуекелдің асығып, пойызға мініп, түсіп, Астанаға кетіп қалғандай көз алдыма елестеп кетті. Тәуекелге де мін жоқ, өте керемет ойнадың. Жігіттер, көп-көп рахмет. Саған рахмет, Перзат, өте керемет жағдайлары айттың. Енді Асқар, ақтық сын қашан өтеді? Ақтық сын Алла қаласа 28-ші ақпан февральда. Негізі сол уақытта болады деп айтты. Бізді 10 күн бұрын шақырып алады. Сені ұстап алайын деп жатырмын. Я, ұстап алыңыз. Ертең Ресейге кетіп қалсаң, руками не трогайте, жаспайын. Жұлдыз болып кетсең, бізге де жұқсын деген ырым ғой біздікі. Маған қолдау білдіріп, жанашыр болып жатқандарыңызға рахмет. Сол негізі батаменен, ел жауменен жерге көгереді дейді. Сіздердің баталарыңыз, дұғаларыңыз, маған айтқан тілектеріңізбен Алланың қалауымен Құдай қаласа бас жүлдені жеңіп алуға талпынамын. Енді бас жүлде жеңіп алған жақсы ғой, нұр үстіне нұр, бірақ та абыроймен барып, абыроймен қайту, қазақтың намысын биікке көтеріп, қазақтың туын желбіретіп қайтқанның өзі біз үшін үлкен жетістік, жеңіс деп білемін. Бұйырсын Асқар, енді біз ғана емес, біздің барша көрермендерімізді саған сәттілік тілеп жатыр деп ойлаймыз. Және енді Ресейдің өзін бағындырып келсең, соның өзі біздің ел үшін жеңіс. Қазір уже таңғалып отыр, ертең финалда одан да жақсы таңғалдырамын деген ойым бар, жақсы дүние дайындап жатырмын. Алдыңғы жартылай финал қарапайым өткен болса, финал енді күрделі болады. Жетер, мен сіздерін орталарыңызға тұрып алайын, екеуіңде звезда болып кетсеңдер тағы да. Енді Асқар, Ресейді ғана емес, бүкіл әлемді жаулап, таңғалдыр. Сыңғысқанымса бүкіл әлем жауапсың. Жолың ашық болсын, қайда барсаң да аман бол. Таңғы студионың көрермендерінің атынан саған үлкен-үлкен сәттіліктер тілейміз. Рахмет, көп-көп. Құрметті көрермен, осымен таңғы студио бағдарламасының бүгінгі жұмысы соңына дейін жетті. Ертеңге дейін сау болыңыздар. Алматы арнасында ертең жүздескенше сау-саламатты болыңыздар.